Қызыл кілем. Папарацци. Жарқ жұрқ еткен жұлдыздар. Кеше Голливудтың Долби театрында өткен 91-ші Оскар кино жүлдесін табыстау рәсімі бұл. Кино саласындағы жылдың басты интригасына айналған марапаттау кеші әдеттегідей күтпеген жаңалықтарға, оқыс оқиғаларға да толы болды. Мысалы, Қызыл кілемге қызу дайындықпен келген қыздарды шаң қаптырған актер Билли Портердің мына образы. Сонымен 91-ші рет ұйымдастырылған Оскар кино жүлдесіне ие болғандарға тоқталайық. Фильмнің танымал болуы сәтті таңдалған саундтрекке де тікелей байланысты. Оскарға үміткер болған әуендердің арасында «Звезда родилась» мелодрамасындағы «Шеллоу» әні қар үзіп шықты. Үздік саундтрек номинациясын жеңіп алған бұл ән орындаушылар Леди Гага мен Брэдли Куперге де үлкен серпіліс сыйлағандай. Жолы болғыш әуен Оскарға дейін де Грэмми, Алтын Глобус байқауларында да бақ сынап биіктен көрінген еді. Әйгілі Өрмекші адам фильмінің мультипликациялық нұсқасы 2018 жылы көрерменге жол тартқан еді. Шытырман оқиғалар арқылы көптің көз айымына айналған ол, кешегі Оскар кино жүлдесінде үздік анимациялық фильм номинациясын жеңіп алды. Жасасын Өрмекші адам! Үздік режиссер номинациясы Рома фильмінің режиссері мексикалық Альфонсо Куаронға бұйырды. Ол 2013 жылы «Гравитация» фильмі үшін үздік режиссура, үздік монтаж номинациясы бойынша екі рет Оскар сыйлығын ұтып алған еді. Куарон бұған дейін «Гарри Поттер» мен «Азкабанның тұтқыны», «Кішкентай ханшайым» атты танымал фильмдерге де режиссерлік еткен. Айта кетейік, «Рома» картинасы үздік шет тіліндегі фильм номинациясында да үздік атанды. Ал үздік актер атағын «Богемская рапсодия» киносында әйгілі Фредди Меркьюриді сомдаған 37 жасар америкалық Рами Малек иеленді. Осы уақытқа дейін 30-ға жуық картинада ойнап үлгерген оған, бұл образды сәтті алып шығу аса қиынға соқпаған сияқты. Оскар оның алғашқы жүлдесі емес әрине. Дәл осы «Богемская рапсодия» фильмі үшін биыл «Алтын глобус», «Спутник» байқауларында да бақ жанған еді. Бұл британдық кино және телевизия жұлдызы Оливия Колман. Бұған дейін ол 20-ге жуық киноға түсіп, Вольпи кубогын, 2 мәрте Алтын Глобус премиясын жеңіп алған. Десе де Оливияға «Фаворитка» фильмі үлкен жетістік алып келді. Анна Патшайым рөлін шебер сондап шыққан оған үздік әйел бейнесі үшін Оскар мүсіншесі табысталды. Ал жылдың үздік фильмі болып, комедиялы биографиялық «Жасыл кітап» картинасы танылды. Достықты ту еткен драмадағы негізгі кейіпкерді сомдаушы Махершал Али екінші рөлдегі үздік актер атанса, фильм сценарийді көрермендер мен қазылар алқасының көңілінен шығып, Оскар сыйлығын ұтып алды.